Ғарыш туралы дүние жүзілік заң бекітілуі тиіс. Космос қайдан басталып, қай жерден бітеді және оны игеруді негіздейтін құжат болуы керек деп есептейді Тоқтар Әубәкіров. Халық қаһарманы бұл ойын әлемдегі космонавтика саласындағы соңғы жаңалықтарға қатысты білдірді. Мереке қарсаңында Қазақтың тұңғыш ғарышкері жаңадан құрылған Байқоңыр ауданына шақырылған еді. Оған әскери тарихи музейдегі жәдігерлер таныстырылды. Бұдан соң ғарышкерлердің құрметіне концерт қойылды. Тоқтар Әубәкіров көпшіліктің көрсетіп жатқан зор ілтипатына ризашылығын айтты. Сондай-ақ ғарыш технологиясынан қалмас үшін әлемдегі іс-әрекетті бағып, ойларын оқып отыру керек деген тілегін жеткізді. Ғарыш деген не екенін соны түсінуіміз керек. Ғарышта не бар екен, қайдай, қандай пайдасы бар бізге? Ғарыш менің ойымша, ол біздің болашағымыз, жердің болашағы. Біздің жерімізде энергия төмендей бастағанда, сол кезде бүкіл ғарыштан бізге ғарыш көмектеседі, осы жерді ыңғай сақтайтын ғарыш болады. Бүкіл қазақстандықтар осы мереке тойға қатынасы бар деп ойлаймын. Құтты болсын.